Елімізде қыркүйектің 15-нен қарашаның 15 аралығында алғашқы медициналық санитарлық жәрдем көрсететін ұйымдарға тұрғындарды тіркеу науқаны жүргізіледі. Осы уақыт аралығында басқа өңірден қоныс аударған азаматтар тұрғылықты мекенжайы бойынша белгілі бір емханаға тіркелмесе, оған медициналық қызмет ақылы түрде көрсетілетін болады. Аталмыш шара біздің облысымызда қалай атқарылып жатыр, тілшіміз әңгімелейді. Наталья Конева, Ғабит Мүсірепов ауданының тұрғыны. Осы уақытқа дейін ол тұрғылықты мекен жайы бойынша емдеу мекемесінде қаралып келген. Ал биыл ол Петропавлдағы Мағжан Жұмабаев атындағы гуманитарлық колледжіне оқуға түсіп, уақытша мекен ету орнын ауыстырып отыр. Енді нәзік жанды тиісінше өзі білім алатын оқу орны бойынша нөмірі бірінші емханаға тіркелуі керек. Чтобы обратиться за помощью к специалисту, нужно. Біздің колледждің студенттері нөмірі бірінші қалалық емханаға тіркеліп жатыр. Бүгін менде топтастарымнан қалыспай аталмыш медициналық мекемеге жазылдым. Негізі денсаулықты жиі тексертіп отыру керек. Егер ешбір емханаға тіркелмеген болсаңыз, онда барлық қызмет түрі ақылы болады ғой. Елімізде емханаларға азаматтарды тіркеу 2011 жылдан бастап үздіксіз жүргізіліп келеді. Осы уақыт аралығында облыс орталығындағы нөмірі бірінші емханаға 60 мыңнан астам адам тіркелген екен. Ал биылғы науқан басталғалы бері, яғни бір аптаның ішінде аталмыш медициналық мекемені 120-дан астам солтүстік қазақстандық таңдаған. За первую неделю бір апта ішінде біздің емханаға 121 адам тіркелді. Оның 49-ы тұрғылықты мекен жайын ауыстыруға байланысты. Тағы 59-ы оқу орны бойынша. Негізі қазір нөмірі бірінші қалалық емханада 60034 адам тіркеуде тұр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1500 адамға көп. Айту керек, егерде бізге келген емделушілер өзге қаладан қоныс аударып біздің емханада тіркеуде тұрмаса, оларға ақылы түрде қызмет көрсетіледі. Азамат бір емханаға жылына бір рет қана тіркеле алады. Ол үшін бар болғаны жеке куәлігіңізді алып 30 минут уақытыңызды қисаңыз болғаны. Ең бастысы ұдысы жеке куәлігі керек, және де мынандай өтініш. Осы заявлениемен біз прикреплять етеміз. Уақыт 35-30 минут алады. Бүгін 35-40 адамдай келді, 40-35 адамның бәрін қабылдады. 18 жасқа толған балалар өздері келіп тіркеледі, немесе ата-анасы келіп тіркелуге болады. Айту керек, медициналық тіркелу науқаны елімізде үстіміздегі жылдың қараша айына дейін жалғаспақ. Айгер Мержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.